Кай коомдо алып карасаңыз да жалган акпараттын тарауы заңсыз кубулуш. Жалган акпараттын таралууна белгилүү бир мүддөлү топ себепчи болуп жатат. Уну таратуу аркылуу өз пайдаларын канагаттандырат. Жалпы акпарат неге тез тарайт жана уну калай ажыратууга болот? Бул суроолорго кызылы орган өкүлдөрү жооп берди. Фейк ақпараттар деп бұқаралық ақпарат құралдарындағы әлеуметтік желілердегі және арналардағы әдейі таратылған жалған жаңалықтарды атайды. Жалған ақпаратты анықтаудың 100%-дық әдісі жоқ, бірақ дұрыс жұмыс істейтін бір ереже бар. Сіз неғұрлым көп тексеру құралдарын пайдаланып, көп дерек көзді қамтысаңыз, жалған ақпаратты анықтау ықтималдығы соғұрлым жоғары болады. Жалған ақпаратты таратушыларды қазіргі таңда анықтау өте оңай. Ол бойынша құзырлы орындарға тиіс тапсырма беріледі. Яғни, қазіргі таңда егер жалған ақпарат компьютермен таратылған болса, компьютердің IP коды бар, IP мекенжайы бар. Ол бойынша компьютердің қай жерде тұрғаны, қай уақытта қолданылғаны, қандай сайттарға кіргені, қалай жүктелгені туралы ақпарат алуға болады және ол адам қай адам қолданғанын анықтау оңай. Сол сияқты ұялы телефон. Қазіргі таңда заман өте дамып кеткен, әрбір телефонның IMEI коды бар. Қазіргі таңда білеміз, біз ұялы телефонға номер жүктеген кезде, оны біздің өзіміздің IN дейді ғой, GSM-іне бекітіледі. Яғни сол телефон арқылы кім қолданып, қандай ақпарат жүктеп, оның түпкілікті бана жалған ақпарат таратушыға көз жеткізуге және құрықтауға болады. Ақпаратқа сенбес бұрын әуелі бұл туралы жазып жатқандар бар ма? Бұл ақпаратты ресми бұқаралық ақпарат құралдарында немесе кәсіби ақпарат агенттіктерінде, соның ішінде әлемдік деңгейдегі ақпарат құралдарында расталған ба? Әлде бұл еш жерде жарияланбаған мәлімет пе? Осы сұрақтардың толық жауабын іздеген жөн. Фейк ақпараттың құрбаны болып жатқан деп фейк ақпараттың құрбаны болатындай жағдайлар олар келесідей. Яғни әлеуметтік желіде мысалы көп балалы ата-аналарға қатысты, басқа да ақпараттарға қатысты мемлекет бағдарламасымен көзделмеген ақпараттар тарату, яғни 25 мың теңге таратып жатыр екен, 30 мың теңге мемлекет беріп жатыр екен, содан кейін сол ата-аналар бір-бірлеріне жолдайды жалған ақпаратты. Содан кейін барлығы әкімдіктің алдына келеді, сол жерде түсініспеушілік пайда болады. Кім жіберді, не жіберді, міні маған жіберді, неге маған бермейсіз, неге бұндай ақпарат тарады деген кезде, сол кезде әкімшілік тарапынан ақпарат, бұқаралық ақпараттар бойынша пресс-секретарлар шығып, құрметті тұрғындар, ата-аналар, бұл жарияланған ақпарат шындыққа сәйкес келмейді, бұндай бағдарлама жоқ. Сол кезде мысалы қаншама адам жалған ақпаратқа сеніп, сол жерге барып, сол бана жалған ақпараттың құрбаны болып, жұмыстан қалып, бала шағасын бір жерде тастап, сол жерде банағы әлеуметтік көмек ретінде жалған таралған ақпарат бойынша қанша уақытын жоғалтып, құрбаны болып жатады. Жоғарыда келтірілген кеңестердің барлығы сізді жалған ақпараттан барынша сақтайды. Жалған ақпараттан таралуына жол бермеу үшін барынша сақ болғаныңыз жөн. Әсіресе ақпарат ағыны көп заманда сақтық артық етпейді. Тахмина Тәліпжан, Ислам Қамшыбек, Мұхтар Әлешев, 77 News.